Бұл сорпаны мың ауруға емдесем қателеспеймін қыздар. Ешқандай қоспасыз тек сүйектен жасалынатын сүйек сорпасын міндетті түрде менімен бірге жасап көріңіздер. Пайдасын видео барысында айта кетермін. Сіздер видеоны мұқият қарап алыңыздар. Ең алдымен бізге жылқының немесе сиырдың осындай жілік сүйектері керек. Қабырға сияқты сүйектерді алмай қойсаңыздар болады. Арнайы сүйек, еттен тазалған сүйектер кез келген базарда ет сататын орындарда сатылады. Сүйектерді жақсылап жуып алып, су құйып бір қайнатып аламыз. Бір қайнағаннан кейін сүйектерді сүзіп алып суын төгіп тастаймыз. Себебі артық мусорлары деген сияқты суға шығып кету керек. Және де бір қайнатып сөксеңіздер қатты майлы болмайды қыздар. Бір қайнатып төгетін болсаңыздар, көбігі де аз шығады қыздар. Көріп тұрғандарыңыздай. Қыздар, бұның кішкене ғана пайдасын айтатын болсам, әсіресе диета ұстап жүрген қыздарға ең пайдалы сорпа деп айта алатын едім. Өйткені ішектеріңіздегі артық заттардың барлығын сыртқа шығарып тазалайтын сорпа бұл. Дәл осылай мөлдір суға құйып, қайтадан бір қайнататын боламыз. Таза суды бір қайнағаннан кейін астын жай қоямыз. Қыздар, бұл сорпаны мен сіздерге кешкі уақытқа жасағанға кеңес берер едім. Себебі кешкі сағат 6-7-лерде қайнатсаңыздар, суын қайта төккенге 9-ға жай қайнатуға астын қоятын болсаңыздар, бар жоғы таңға дейін қайнаса, 12 сағат қайнап шықса, сорпа өте керемет болады қыздар. Қыздар, суы азайып кетті деп үстіне су құюға болмайды. Жай қойып бетін жауып қойсаңыздар, суы қатты азаймайды. Егер де сіз үстіне су құя берсеңіз, бу болып ұшқан кезде бұның бар пайдасы сумен кетіп қалатын болады. Сондықтан су үстіне қайта құймаймыз. Бұған ешқандай қосымша зат қосудың қажеті жоқ. Мен тұз ғана қостым. Кейбіреулер бұрыш та қосады екен. Бұны бар жоғы 12 сағат жай отта қайнату керек. Кейбір жерлерде 6 сағат делінген, бірақ 12 сағатта пайдасының барлығы сорпаға шығып, кәдімгі сүйектеріңіз ағаш сияқты қуыс болып қалады қыздар. Міне көріп тұрғандарыңыздай сорпа менің түнімен қайнады. Түнде мен ұйықтап жатсам жай қойып қайнаттым. Сол кезде дайын болды азанғы уақытта. Мен таңға осылай бетіне майлар арнайы шығады. Майларын бөліп аламыз. Егер де майын бөле алмайым десеңіз, бір мұздатып, яғни салқын жерге қойып қатырғаннан кейін бетіне қатқан майын алып алсаңыздар болады. Сорпаны міндетті түрде сүзекіден өткізіп, бір өзіңізге ыңғайлы ыдысқа құйып қоясыздар. Қыздар, бұны бизнес ретінде қолдансаңыздар да болады. Мен кейбір жерлерде көргенім, кішкене жарты литрлік стакандарға құйып сатады екен. Егер де холодильникке салсаңыздар, осылай желе сияқты болып тұрады. Осы дайын сорпа қыздар. Әртүрлі тұз, бұрыш немесе әр нәрсе қосып ішсеңіздер болады. Мен көбінесе көкшөп ұнатқандықтан осылай көкшөп қосып іштім. Және де буын қақсаған адамдарға міндетті түрде осы сорпаны беріңіздер.